Саяси қуғын-сүргін құрбандарына қатысты құпия болып келген құжаттар енді барлық адамға қолжетімді. Алматыдағы президент архивінде осы уақытқа дейін 600 мың құжат болса, 2 жылда жаңадан 700 мың құжат қосылған. Бұл мемлекеттік комиссия жұмысының нәтижесі деді мәжіліс депутаты Айдос Сарым. Жария болған деректердің көбі 20-шы ғасырдың алғашқы жартысына жатады. Оларды жаңартып, цифрландыру қажет. Бастысы ғылыми айналымға ену керек дейді депутат. Оның пікірінше бізде әлемдік деңгейдегі электронды портал болуы керек. Her adam өзінің ата-бабасын туған-туысқан іздеп табалатын жағдайға жеткізу қажет. Қазір қуғын-сүргін құрбандарына қатысты ауқымды жұмыстар жүріп жатыр. Бірнеше ғылыми зерттеу жұмыстарына қаржы бөлінген. Осы совет үкіметіне қарсы көтерілістер болды. Көтерілістер, жаңағы дүмпулер, басқалар болды. Соның қатысқан азаматтар, сол үшін қазір толыққанды ақталып жатыр. Я сол сияқты категориялар бар. Кезінде қуғындалған азаматтар бар. Басқа дегендей, сол кезде заңсыз тұрғыда, басқа тұрғыда, осылардың барлығы санат ретінде ақталып жатыр.